сен андай әділқазақ тасың ба, еш мақтап мақтап болып басқа командаға бересің? Ой, е, маң бәрі қашан қоясыңдар? Болмайды, мен андай да түсіре алмаймын. Лондон заңы осы сөзді айту үшін қанша теңге төлейді? 420. Ассалаумағалейкум, құрметті Теміртау қаласының тұрғындары. Алла амандығын беріп, қазіргі таңда Теміртау қаласының жайдарманы өзінің жұмысын бастағалы жатыр. Жалпы бұл жаңа маусым, екінші сезон десек те болады подкасттың. Жалпы маусымдағы қазір жұмысшылар санын біз көбейттік. Атап кетсек, бізде қазір қонақта Қарағанды номер 1 крашының бірі Тұрғали Рүстем. Және де осы жолы біз жұмысқа 6 жұмысшы алдық. Редакторлар Алдамұратов Ержан. Алдамұратов Ержан, Тасболатов Асылжан, Нұрғалиев Дәурен, Рабилов Мейірбек және де Илясов. Илясов Нұрахмет. Және Теміртау жайдарман филиал директоры мен Меней Ерқанат. Және сонымен қатар осы подкасттардың барлығын видео жазбаға, бейне жазбаға түсіріп, оның барлығын монтаждайтын Мұхтаров Айбек. Так, жалпы бұл маусымда бізде бір лига ғана болды, ол Теміртау жоғары лигасы. Бұл жақта Теміртау қаласының жан жақтан келген командалар өздерінің бақтарын сынайтын болды. Жалпы маусым аштар ойыны бізде өтті. Енді алла амандығын берсе, алдағы уақытта әлі осы шілде айынан 90 айына дейін бізде 12 ойын. Жалпы бірінші әділқазы алқасы ретінде, енді осы жылдың тұрақты әділқазы алқасы ретінде біз Тұрғалиды қойдық. Енді жалпы өзіңнің ойыңша алдыңғы жылғы маусымның қорытындылай отырып, осы жылғы маусым қалай болады деп ойлайсың? Рахмет барлықтарына, кеш жарық, қалайсыздар құрметті көрермендер. Бұл лигаға келгеніме өте қатты қуаныштымын. Былтырдан бастап, былтыр полный сезон почти болды ма ойындарында. Негізі жалпы өте жақсы ұнады ойындар Теміртаудың. Особенно маған салыстырмалы түрде айтқан кезде ұйымдастыру жағы ұнайды. Зал, декорация, халық бәрі всегда на высшем уровне, жоғары деңгейде өтеді, ұнайды. Биылғы маусымнан жақсы-жақсы ойындар күтемін, жақсы-жақсы командалар қосылады деген ниеттеміз. Былтырғы командаларды өзі тұрақты көрген көрермендер біледі ғой, тартысты бір ойындар болды. Финалда да каждый ойында әйтеуір Теміртауда бір не болады, ондай кипишпен өтеді ғой всегда. Өзі бәрі біледі, артынан ойбай неге былай деген сұрақ тұр. Биыл одан да экшн көп болады деген ойдамын, үміттемін. Бізге қызық қой енді, сөз еститін Ерқанат. Сол себепті маусымдамыз. Шақырғандарына рахмет. Алдағы уақытта күшті маусым болады деген сенімдемін. Жалпы осы шілде айында бізде бірінші айдан бастап бірден жұмысты бастап кеттік. Енді бұйырса, осы шілде айының 27-ші жұлдызы күні бізде жастар Humor Camp клубы өтетін болады. Ол жерде біз лагерге 8 жастан 18 жасқа дейінгі балаларды жайдарман саласында мүлде ойнамаған, вообще сахнаға шығып көрмеген балаларды жайдарманға үйрететін боламыз. Жалпы осы жылы алғаш рет жұмысқа, жайдарман лигасының жұмысына официально жұмысқа тұрған тағы бір екі жұмысшыларымыз бар. Ол бізде Нұрахмет, қазіргі таңда Теміртау лигасының редакторларының қатарына қосылды. Ал Мейірбек, ол света музыка, LED экран және де тағы неге жауап беретін еді? Біраз нәрсеге жауап беретін Рабилов Мейірбек. Жалпы сендер осы жылы алғаш рет енді официально жұмысқа тұрып жатсыңдар, алла амандығын берсе зарплата аласыңдар. Енді жалпы лигаға жұмысқа тұру жайлы бұрын ойда болып па еді? Иә. Әлі болды ба? Бірақ сіз ба? Жалпы осы жылға сендердің жоспарларың, мақсаттарың лигадағы? Енді бір 3-4 команда шығару ғой негізі. Қарағандыға ойнайтын, Астанаға фестивальге апаратын, енді мықты деңгейде болмаса да бір орташа деңгейде бір жақсы 3 команда шығару болып тұр негізі. Мектеп болсын, негізі колледждан, университеттен шығарған жоқсыз. Системаны сындыру керек қой негізі. Теміртауда жайдарман жоқ деген нәрсені айтамын. Деңгейін көтеру керек командаларға. Ал оған примерно өздерінің ойларын қалай істеген дұрыс болады? Системаны бұзу керек деген, командамен бәрі жұмыс істейміз.
көреміз. Команда менің істеп, кезе ақырын мене бір күніне бәрін әдемі қылып, ойнында сөйтіп, әдемі қылып өткізсек бірсе деп отыр. Командаларды негізі үлкейту керек, именно жас жағынан шай негізі. Білмеймін енді қазір көп командалардың түріне қарасын кішкентай сияқты да негізі. Именно мектеп деңгейінен кейін ба, негізі сол колледждардан тарттыру керек сияқты менің ойымша. Рейдқа шығып бұйырса ертең сентябрьға қарай. Естеріңізде болса, бізде 2023 жылы екі лига болған, ол мектеп лигасы және де Теміртау лигасы. Мектеп лигасының жеңімпаздары куә бол командасы болды. Енді олар осы жылғы Теміртау жоғары лигасында өздерін бақтарын сынайтын болады. Рио ол кезде бізде вице-чемпион болып, өзара келіспеушілік болды. Сол себепті, чорный хайп болып қалды. Сол себепті осы жылы енді осы екі команданың арасында бір тартысты, бір жарыс болады деген үміттеміз енді. Жалпы маусым ашылу туралы айтып кетейік, ұрпақша республикалық маусым ашыларға біз Теміртау қаласынан үш командаға барған болатын. Бір команда өзінің күшімен, ол Лондон деген команда. Және де екі команда, ол Ғарыш және де Рио командасы республикалық маусым ашылу лигасында өздерін бақтарын сынап, үш команда да республикалық номад лигасына өздерінің жолдамасын алды. Жалпы ол командалар туралы, жалпы номад лигасы туралы өздерінің қазір ойнаватыр мысалы. Қазір Лондон командасы жалпы қазір бар ма, айтпақшы Мейірбек? Қазір сол сапта балалар жоқ, бірақ команда болады. Балалар қаралды. Жаңадан. Жаңадан болды. Баука кетті. Баука кетті. Мұқағали кетті. Мұқағали кетпейді ау. Жалғыз ұзымын кетсін. Атамам өзім. Республикаға бір команда бар өзім. Және де Рио командасына мен де қосылып ойнаватырмын. Жалпы менің мақсатым барлығына орысша көрейін деп ойнаватқаннан кейін қатты былай менсінбей қаланып қаламыз ғой арасында орысша деген. Сол себепті көрінбей отырмын, саусағымды көріп тұрмын ғой. Көрмейсің дейді. Жалпы алдыңғы жылғы маусым ашар мен осы жылғы маусым ашарды салыстыратын болсақ, алдыңғы жылғы бізде 28 команда тіркеліп, 38 команда тіркеліп, оның 23-і ойнап, маусымға 20-сы өтті. Ал осы жылы белгісіз бір себептермен маусым ашарға бір күн қалған кезде минус 8 команда болып қалып, маусым ашарда бізде 10 командамен. Белгілі себептермен. 10 команда маусым ашар ойнады, бірақ сондада маусым ашар өтсе де бізге Теміртау Жайдарман парақшасына тағы басқа да командалар жазып жатыр. Түркістан, Рудный, Астана қалаларынан. Енді бұйырса осы 42 айынан бастап 1-8 ойындар басталады. Сол себепті баршаларың Жайдарманнан алыстамай. 1-8 сонда 10 команда емес, көбірек команда болады. Иә, бұйырса иә. Потому что бізде Теміртауда қазір бір лига. Енді біз ойын енді басталады ғой. Маусым ашарға қанша команда қатысса да бәрі өтетін. Иә, 1-8. Иә, 1-8-де біз получается А және Б командасына бөлеміз. 1-2 жартылай финалға дейін сөйтіп ойнайды. Финалға сол екі топтың арасындағы үздіктерді кімде көп ұпай, солар жолдама алып финалға өтеді. Жалпы осы жылы стандартты Жайдарман болды. Жетпе жек емес. Стандартты Жайдарман болды. Сол стандарт Жайдарманда кімде көп ұпай, сол ұпай, сол команда дальше өтеді. Және бізде 12 ойын, 12 ойынның бізде жазда август айында, тамыз айында бізде батыл болады. Жазғы кубок, бірақ кіммен әлі белгісіз, Астанамен немесе Қарағандымен. 42 айында бізде 1-8-дің 2 ойыны. Қараша айында бізде 3 ойын болады. Ол Қазан. Қазан айында бізде бұйырса 3 ойын болады. Ол бізде 1-4-дің 2 ойыны, Асана тұратындағы достық кубогы. Ал қараша айында тағы да 3 ойын болады. Ол жерде 1-2-нің 2 ойыны. Ақтау кубогы, әкімнің кубогы болу әлі де белгісіз, бірақ оған дейін. Теміртауда? Ау, Теміртауда болу ма? Жоқ, Ақтауда. Ақтаудың өзіне бар. Логично ғой. Біз организовать етеміз, иә? Иә, біз ұйымдастырып, біз команданы апарамыз. Жалпы сосын тағы да 90 айында бізде екі ойын болады, ол финал және де мектеп командаларының арасында бір команда шығарып, сол мектеп оқушыларының арасында кубок ойнататын боламыз. Қай мектеп үздік, қай мектепті
қандай редактор жақсы дайындап шыға алады. Ол енді алда уақытта көре жатамыз. Тәлімгердің орны ғой, иә. Иә, тәлімгердің орны. Редакторлар. Иә, иә. Былтырғы сезон бойынша, мысалы, сен филиал директорсың ғой, өзіңнің бір сүйікті фаворит командаң бар ма? И биылға маусымда осылар чемпион болады ау дейтін команда бар ма? И үшінші сұрақ, бәрі командаға бірдей қарайсың ба, или бір жақынырақ қарайтын командам бар ма? Жоқ, жеке менде мына команда мықты, мына команданы жақсы көремін, мына команда жақтырпаймын деген нәрсе жоқ. Менде андай ұстаным, қандай сәлем, сондай жауап. Егер команда уақытында келіп, бүкіл жұмысы нормал істесе, ол команда, значит, жауапкершілігі бар. Значит, оларға сүйенуге болады. Былтырғы маусым бойынша сондай атап өтетін командалар бар ма? Так, оңай емес командасы. Куабол. Аспан. Қыш бұл жаңадан ашылған командалар енді жайдарман бастап жатқаннан кейін олар енді кішкене тыңдайды. Ал кішкене уақыт өтіп оқып жинағаннан кейін олар кішкене уже білет тура уақытта бәрі ешкім жиналмайтын. Таза қазақпыз ғой деген нәрсе бар ғой. Кешік барасыз, кешік келе салады, әр редактураға да немесе бір импровизация клубын өткізгенде де мысалы. Биыл маусымда иә, бұйырса чемпион болып қалады ау дейді. Биыл маусымда шыны керек қазір айта алмаймын қай команда мықты деп, өйткені Қазақстан түкпір-түкпірінен келеді ғой мықты командалар. Бірақ әрине Теміртау қаласында өзіміз басқарып жатқаннан кейін, Теміртау қаласында ұйымдастырып жатқаннан кейін Теміртау қаласының бір командасы жеңімпаз болса деп қалайсың енді әрине. Бірақ енді кім жеңеді? Қалайсың, сен солай істейсің иә. Жалпы әр лиганың системасы әртүрлі. Біреулер барынша өздерінің командасын көрсеткісі келеді, біреулер өзінің командасын басқа командалардан төмендеткісі келмейді, біреулер қонақ командалар көп келсін деп қонақ командаларға бере береді, ертең келесі маусымда да келсін деген ниетпен. Бірақ жеке өз ойым, әр команданың өзінің төккен тері бар, еңбегі бар. Тем более жайдарманшыларды көп ата-аналар қолдай бермейді, типа ол саған нан бола ма деген сияқты. Жалпы жайдарман саласында жүрген бірақ неше жыл болды? 2017-де бастадық мектепте ойнап. Ата-анаң оған қалай қарады бастаған кезде, ойнап жүрген кезде? Негізі ондай ешқандай қарсылық болған жоқ. Мектепте мұғалімдер жауап жасап жеткен кезде ғана қоясың ба деген еді. Енді арасында үзілістер болды ғой, ойнамай кеткен кездер, карантинде ойнамадық. Бірақ енді сонда да полигон кішкентай кезінде жақсы көріп ойнағаннан кейін келе бергім келеді екен ол жайдан. Ауырасың ғой. Иә. Елу сегіз матчтар болды. Сол 2017 ғой енді, бірақ мен рахметтен кешірек бірге бастадым. 17-де бастадың ба? 17 16-дан кешіктен бастағандар. Тоже андай сұрақ туындап қалуы мүмкін, неге мектепқалар алмасына шақырады деген. Мен негізі мектеп кезінен колледж оқыған кезде, и осы Қарағандыда студент болған кезде Қарағанды медицина университетінің атынан командада ойнаған белгілі бір ойыншылар бар. Енді ол жерде бізде андай ойыншылар көп болды, қатты ашыла алмадық, но ойын ойнадық 2019 жылғы сезонда. Ал оған дейін Павлодар қаласында Павлодар медицина колледжінің атынан тоже біздің алыс емес, Жайдарман саласынан алыс емес. И полный 2011-ден бастап осы қазір 24 жыл ма, жоғарғы лига премьерге ана республикалық лига болып бүкілін қараймын өткізді. Жайдарман жанашыры ешқашан бір Теміртау қаласының бір ойынын өткізгенін көрген емеспін, арасында енді жұмыстар болып қалмаса. Былай қолдап әрдайым өзінің инстаграм аккаунтында сізге реклама жасап жүріп отырады. Олжас Рүстем мен Иран қосуына мен емес пе себепкер болған? Иә, оны да атап өтіп айтып қойсаң. Сол қосқан бір екі жасты қосқан адам. Жоқ, әйтсе жүреге бірінші болып. Иә, мен себепкер болдым деп отырған. Вот, сол Мейірбек жаздық. Вот осындай Тұрғали деген блогер бар деп мен білмеймін енді ол кезде қандаймын ғой. Тәкаппарлау болдым ба? Мен ол кезде Теміртауда жайдарман бар екенін білмедім. Вот, сөйтіп отырмын. Екеуміз қосылдық. Блогерлер отырамын. Жоқ, күшті негізі, рас. Жақсы, содан бастап келе жатыр, маған ұнады. И Мейірбек себепкер иә. Құрсай атам. Біз қазір бақыттымыз.
Жалпы қазір таңда, Аллаға шүкір деп айталам, осы жылы, алдыңғы жылғы да 2022 жылдары Теміртау Жайдарман Лигасының командалары өздері жеке келіп, ешкімнің мазасын алмай, еш уайымсыз өздерінің жеке кабинеттері бар. Мысалы, қазір мына кабинет, бұл жайдармашылардың кабинеті. Кез келген уақытта жазылып, өздері емін-еркін қай уақытқа дейін дайындалады десе, дайындалады. Үлкен сахнада қазір емін-еркін ойнауға болады. Қазір осы жылғы бізде мақсат тек Теміртау мәдениет сарайында ғана емес, сонымен қатар Қарағанды индустриалды университетінде де өздерінің сахнада өнерлерін көрсетсе де болады. Жалпы айтқанда екі сахнада екі түрлі аура, екі түрлі атмосферада өздерінің бақтарын сынап, әдемі ойын көрсетеді деген үміттеміз. Мен қашан ойнап бастадым? Бірақ қызық емес шығар ғой. 15 жыл ма? Жоқ, 2009. Үйде ойнап бастадым. Нұршуақ деген команда болған, енді оны қазір көбісі біле бермейтін шығар. 17-ші мектеп. Иә, 17-ші мектеп. Бір ойынға шықтым, мектеп кубогы. Чемпион атандым, үздік ойыншы атандым, все, одан кейін мектеп шыға бердім. Потом мен директор болып кеттім. Қазір құрышы қаланы өзіміз көрдік. Иә, құрышы қала ойнап айтқаным негізі. Теміртау қаласынан көптеген мықты командалар болған, бірақ қазір сол әр мықты командалардың арасында көбісі қазір Қазақстандағы номер бір асабалар. Теміртаудың Жайдарман филиалынан, Теміртаудың мектебінен шыққан, Жайдарман мектебінен шыққан бір танымал адам ба? Бар ғой, республика бойынша танымал болды. Акимов Жандос, Махбус Алмас, Джуси Джуси, тағы бір. Мади Бахиев. Бахиев Мади. Бірақ ол қазір. Олар кімдердің? Вот мына үшеуі, олар асаба. Бахиев Мади ол қазір мұғалім. Және де таэквондодан тренер. Ол кісі ана күлтегімен ойнады ғой. Күлкі терапиясымен ойнады. Ол кісі КТА-да да ойнады, Тұрсынбек Қабатовта. Таэквондо дискісі ма? Иә. Ол кісі біраз нәрсе негізі өте талантты адамның бірі десек артық етпес, өйткені авторлық жағына келетін болсақ, ол кісінің әзілдері прям зор. Бірақ клуб терапиясында қатты былай ашыла алмады. Қарағанды несі болғаннан кейін, Қарағандыға қатынап шығатын болғаннан кейін, бұл Теміртаудың жалғыз адам болғаннан кейін. Кіші финалда тұрып алған. Кіші финалда тұрып алған Қарағандыда. Құрыш қала болды. Сөреті осы жерде бар ма? Тағы тағымдар бар. Өзің неге айтпай отырсың? Мен қазақша лигада андай прям жетісті жоқ. Менде Теміртау қаласында бір чемпиондар болған шығар, бір Сарамда, Шахтинскте, Шахтинскте. Мен просто естуім бар, Теміртау қаласындағы номер 1 асаба, номер 1 блогер. Өте ол блогер мен десе. Өте жақсы естідім. Жалпы Жайдарман саласы ол тек адамдарды күлдірту ғана емес. Біздің мақсат, бірінші мақсат ол қазақ тілін дамыту, сахналық мәдениет және де өзіндегі ішкі талантын барынша жан жақты дамыту. Көптеген блогерлер, көптеген асабалар барлығы осы Жайдарман саласынан шыққан деп мен нақ сеніммен айта аламын. Жалпы бұл Жайдарман саласында адам өзін өзі аша алады. Сол себепті Жайдарманға келіңіздер, баршаларыңызды күтеміз, қолдаймыз, барынша алғаш рет сахнаға шығып жатқан болсаңыздар бәрін үйретеміз. Біз сол үшін осындай подкасттар түсіріп отырамыз. Әр ойын сайын бұйырса бұл осы жылда. Қажды ойыннан кейін андай түсірсем деп чотып жүрдім. Сол сөйт алдыңғы сөйт қойыз. Осы жылда сөйт. Соған айтты қадан айтты деп, ал ой өткен жерінен жоқ сразу ғой. Оған бір сақтай ма? Сақта абсурд айтты десең, чтоб үйге барып, аңға үйіне барғанда уже видео шығып тұратын деп. Дима қашан шығады? Просто Айбектің жұмысы қандай кетпесін. Несі солай болады ғой. Ойын шығады, ойыннан кейін талқы шығады, есің қарасы сразу продолжать етеді. Енді ол кайф республика мен қалалық лиганы былай кішкене қиындау болады ғой. Бірақ сол республиканскийда залда көрген адамдар талқыны бірден көре алмайды ғой. Ол ютубқа қашан эфир шығады, содан кейін бірақ көре алады. Ол рас. Ол эфирде еще қиылып кететін әзілдер бар. Теміртау лигасының қолынан келеді сияқты. Командалардың арасында өзің былай осы команданың. Осы команданың күшті деп пе? Просто симпатия болады ғой. Ең баста келген бастап Лондон деген команда ма? Күшті. Сен Лондонда ойнадың ба? Иә, Лондон ма? Сосын ғарыш ұнады. Лондон залы осы сөзді айту үшін қанша теңге төлейді?
450 мың. А, все. Короче, мынандай ситуация бар еще. Маған по идее ғарыш деген команда күшті ме? Қарағандыда да біраз ойын ойнадық, и мен всегда айтамын да. А, кім главный капитан? Ержан. Ержанға, короче, айтамын. Да, ойыннан кейін айтып отырмын да, бір рет күшті ойнадым, бірақ ойында ұнады деймін де, ол тұрады. Да, братан, екінші рет ойыннан кейін сөйтіп айтыпсың, бірақ бізге балл бермедің ғой дейді. Реально ғой. Андай ойын болды оларда, бүйтіп бақталасатын бір ойындар болады ғой. А сен андай әділ қазақтасың ғой, әкеші мақтап мақтап алып басқа командаға жібере салады. Жоқ, жалпы ойын ұнады просто. И он командасы мүмкін асып кетті ма, қарсыластар сондай болды. А так маған в принципе Қарағандының командасын тащит ету жақтау деген жоқ еді. Мен өзім Қарағандық емеспін, нейтрально қараймын. Өзім сенетікімін вообще. Все, бұйырса, осы 2024 жылы бізде мақсат сол 12 ойын өткізу. Алла амандығын берсе осы шілде айының 27-ші жұлдызды күні Қарағанды индустриалды университетінде баршаларыңызды сағат 4-те алғашқы ойынға күтеміз. Баршаларыңыз келіңіздер. Сіздермен бірге болған Қарағанды краш номер 1 бірінші блогер Рүстем Тұрғали және де Теміртау қаласының Теміртау Жадырман Лигасының редакторы Ілияс Нұрахмет және де Теміртау қаласының Жайдарман Лигасының SMM, SMM демей қойып, оны... SMM деген бір түрі сөйтпейді? Иә, кім дейді? Бір режиссер дей беріш, бір режиссер әдемі. Теміртау Жайдарман филиалының режиссері Арабилов Мейірбек. Теміртау Лигасының директоры Ералап Мени. Все, рахмет.